Сенің жынды інің. Інің өсіп қалыпты ғой. Өседі. Кәне, әпші бер. Ей, ей, сыртынан берсей. Тықпашы. Ей, Ей, молодец. Әпші сұрамаса. Үлкейді ма, насай берген. Ей, мал. Гольф квотыма алып алсам деп тұрмын енді, бір жаяу жүрген жақсы ғой енді. Е, ол сатылмайды, уайымдама. Періште ғой, кішкентай, сүт қой әлі. Сүтің ашайын деп тұр ана, Е? Айдана дейді. Е, бала ғой, ойнап жатқан. Жан екен, мақ. Е, ойнап жатсам, іші пысып, кішкентай бала ғой, не аласың? Е, сонымен, жарайды. Енді квартира. Білмеймін, көр енді, әлі жететін болып тұр ғой саған. Е, 2-3 теңге беремін, черт деп айт. Не хабар, черт. 5 теңге беремін, Асқар черт деп айт. Жама, 2-3 теңге жетеді, сен чертсің. Черт. Оппону, көрші қыз не қылып жүр подъезде? Өзім амандасайын бірінші. Сәлеметсіз. Нормально, нормально, красавчик Аза. Енді осы мүмкіндікті пайдаланып, жақынырақ араласып жүріп алсайшы осы қызбен. Баяғыдан ұнап жүрген қызым ғой мынау менің. Тек лағып кетпей, басқа әңгіме айтып кетпесем болар еді. Лақпашы Аза, өтініш, лақпайыншы. Бүгін ауа райы күшті болып тұр екен, е? Оңмен рахмет. Асеке, зарплата қашан бересіз? 3 ай болды ғой бермей жүргеніңізге. Беріп мен Саят, саған әдейі бермей жүрмін ба? Қалтамда тұрып мен саған бермей жатырмын ба? Жоқ қой, жоғарыдан ақша түспей жатыр ғой. Мен айттым ғой, бір ай шығады, бір айдан кейін үстіне ақшаларын мен қосып беремін. 4 ай айттым, бірден беремін саған. Ой, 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 Мақсат, не болды? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз, жағдайыңыз қалай? Жақсы Жақсы, ма? өздерің Жақсы, жұмысың қалай болады? Бәрі жақсы. Ойланбай, бригадир келіп тұр как раз. Мен жақсы көремін бұл бригадирді. Балалардың ақшасын уақытылы беріп жатсың ба? Иә, уақытылы как болса беремін ғой, 30 мың, 30 беремін ғой, 29 салып беремін даже. Бір күн бұрын. Келесі айының ақшасын шотыңа салып Иә, жібер. көрдім, көрдім. Балаларға беріп тұр. Иә, бұл жақсы көремін, бұл бригадир. Қатты жақсы көремін. Ең единственный адал бригадирім ғой. Сразу бұған 5 айттың салып қойып жатырмын. Бұндай бригадирді айырып қалмау керек. 5 айттың беріп қоямын, 6 айттың беріп қоймасам саған. Иә, каспий болдым баяғы ғой. Басқа сөз. Сол, басқа бәрі жақсы. Жақсы, ладно, тыныш болсын. Ит жарым ғой. Назар аудармай.